2003 жылғы, моторы Тойота мотор, 4 те 3, автомат коробка. Кузовтың ұзындығы 5 те 5, ені 2 де 20, биіктігі 2 де 30, астына резина төселген. Кузовтың іші темірмен қапталған. Моторы май жемейді, ходовкасы жақсы, баллондары жаңа. Кішілеу Газельге, жабағыларға ауыстыруға варианттар бар. Бағасы нақты ақшаға 9 миллионға, бартер вариантқа 10 миллион дейді. Түркістан облысы, Сайрам ауданы, Ақсукент елді мекенінде тұр. Байланыс телефоны 8 700 090 03 74. Қажет болса, осы номерге хабарласыңыздар. Арнаға тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Өздеріңіздің төрт түлік малдарыңызды сатуға жарнама салғыларыңыз келсе, мына телефонға хабарласыңыздар: 8 702 910 07 05.